Солтүстік Қазақстандағы шағын өзендерде мұз жару жұмыстары жүріп жатыр. Соңғы аптада су тасқынының алдын алуға бағытталған шаралар күшейтілген. Жарлыс, Айыртау және Ғабит Мүсірепов аудандарында 2400 шаршы метрдей аумақты қамтыды. Мұз кептелісінің салдарынан өзен көлдер арнасынан асуы мүмкін, ал мұз жару әдісі тасқынның алдын алуға септеседі. Мамандар өңірдегі 85 елді мекенді су басуы ықтимал деген болжам жасап отыр. Тасқын қаупі жоғары 42 ауыл бақылауға алынды.